менің бірінші сұрағым, дәлелдік дәрежесі төмен ақпаратпен, яғни сахих хадис пен Құранды, сахих хадистерді басқа сира ақпараттарымен жоққа шығаруға бола ма, болмай ма? Дәлелдік дәреже деген исламда бар ма, немесе ол ұсталынбай ма? Осыған жауап бер. Давай, 2 минут уақыт. Осыған жауап бер, Арман. Нақтылаш, қайталан. Сұрақ былай, исламда дәлелдер иерархиясы деген бар ма? Яғни, Құран бірінші орында тұрады, Құранға қайшы келген сахих хадистер алынбайды. Екінші дәлелдік құнында сахих хадистер тұрады. Сахих хадистерді даиф немесе басқа да хадистермен жоққа шығаруға болмайды. Және сахих хадистерді одан төмен тұратын тарихи немесе сира деректермен жоққа шығаруға болмайды. Дәлелдік құндылық деген дүниені ұстанасыңдар ма, ұстанбайсыңдар ма? Давай, осыны жауап бер. Жақсы. Біріншіден, исламның структурасы бойынша негізі Құран, хадис, иджма, қияс, әл-ғурфи, мұхаккама, негізгі методика осы. Бірінші Құран, хадис, оған ешқандай шүбә жоқ. Алайда кейбір ихтилаф деген мәселе бар, яғни пікір талас туындаған мәселелерде, егер ол мәселеде тартыс болып жатқан болса, міндетті түрде жанама және де соны айшықтайтын нақты ислам ғұламаларының дәлелдері алынады. Яғни тек қана хадиске сүйене отырып ақпаратты қорыту деген ондай қатып қалған қағида жоқ, ондай парадигма жоқ ислам дінде. Демек, ислам дінде осы 9 жасқа қатысты нақты бізде кітаптардан дәлел келтіріледі. Мен соған сүйене отырып айтамыз. Яғни бұл жерде бірінші хадис деген мәселе бар. Хадистің шархы деген мәселе бар. Яғни интерпретация. Және де сол хадис егер адамға жеткіліксіз болатын болса, немесе қарапайым халыққа толыққанды түсініксіз болатын болса, онда міндетті түрде ислам ғұламаларының дәлелдері алынады. Қосымша. Ондай нәрсе жоқ, тек қана хадиспен ғана шектелу деген. Енді мысалы мен қазір 19 жас деген мәселеге қатысты аргументтерімді келтірейін. Мен саған айтып отырмын, мен бір хадиспен шектелмеймін. Осын келісіп алайық. Или сен бірінші баста 9 жаста деген мәселе. Мен бірақ сөйлем ремарка қосам. Қара. Сахих хадисте келетін деректі жоққа шығару үшін сенде сол сахих деңгейіндегі соған қайшы дәлелдер болу керек. Немесе бұл жерде сахих хадистерді әкелушілердің сенімсіз екендігіне тоқталуың керек. Өйткені деректердің барлығы 6 жас, 9 жас деген. Сосын анау Әл-Асқаланидің тарихында да, Әл-Табаридің тарихында да бұл туған жылымен 8-9 жас екен, 9 жас екендігі айтылады, точно айтылады. Сосын хадистердің, сахих хадистердің бәрінің жинағында айтылады. Енді сендер осыны жоққа шығаруларың үшін сендер соған сәйкес құны бар дәлелдер әкелулерің керек қой. Сендер сира мен тарихты әкелмейсіңдер ғой, тарих деген сахих хадистің жанды ештеңе емес қой. Сен ол жерде ихтилафты шығарып жүрген сендер ғой. Оған дейін оның алдында кім таласты осы мәселеде? Әл-Табариде, Асқаляниде, Науаиде, бүкіл шарқ жазушылар мен хадис жазушыларың бұл мәселеде таласқан жоқ қой. Сендер емес па осы таласты шығарып отқан кейінгі ихтилафты? Жақсы. Онда мен саған, бұл хадиске, мен хадиспен де мысал келтіріп бере аламын, және ислам ғалымдарының кітабымен де дәлел келтіріп бере аламын. Сен тыңдайсың ғой? Жақсы. Сахих хадистен баста. Жақсы. Ахмад ибн Хамбалдың Муснат деген еңбегінде мына бір мәселе айтылады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам хадис анамыз қайтыс болғаннан кейін оған хауля деген аят келіп, жаңағы үйленуге насихат қылды деп айтады. Сол кезде жаңағы сол неде айтылады, кімді ұсынасың үйленуге дегенде сайып және бикр да айтам дейді. Сайып деген арабтарда жесір әйел деген сөз. Одан кейін ол түсінікті, сонда бикр деп кімді меңзеп тұрсың деген кезде бикр деп Айшаны меңзеп тұрмын дейді. Енді осы мәселеге бізге четко дәлел болады. Араб қоғамында жас категориясына байланысты 9 жасар қызға ешқашан бикр деген термин қолданылмайды. Бикр деген бұл бойжеткен деген сөз, яғни 17, 18, 16, жалпы тұрмысқа шығуға физиологиялық тұрғыдан, рухани тұрғыдан дайын болған қызға. Демек, сол Ахмад ибн Хамбалдың Муснат хадистер жинағына біз сүйене отырып нақты айта аламыз, 9 жас дегеннің қисынсыз екені. Бұл бірінші факт. Енді бөліп қарастырсақ бола ма? Нені бөліп қарастырсақ? Бикріңді. Екінші хадисің бикр деген сен айтып өткендей, бикр деген, мен сұрай салайыншы, сен айтып өткендей, бикр деген бойжеткен қызды білдіре ма, жоқ әлде ол тұрмысқа шықпаған пәк қыз дегенді білдіре ма? Тұрмысқа шықпаған пәк деген қызды білдіреді, бірақ яғни 9 жасар қызға бикр деген сай келмейді бірақ. Бикр деген 9 жасар қызға арабтар. Мен қара, сен айтқанды естіп отырмын. Мен айта салайыншы, мен сөз беріп жатырмын ғой саған. Мен бір сөйлемді аяқтайыншы, сөз берсейін. Тілдік тұрғыдан, тұра тұр деймін, тілдік тұрғыдан ол бикр деген сөз. Мен тыңдайыншы. Бикр деген, тоқта, маған
нақты жауап берші сұрағыма. Тоқта. Бикір деген 9 жасар қызға қолданыла ма, жоқ па? Иә, жоқ. Иә, қолданылады. Иә, қолданылады. Сен секірме. Енді Иә, дәлел қолданылады. алып кел, енді дәлелді. Иә. Енді осы жерде құладың сен. Иә, сенің айтқаныңды. Тоқта. Енді 9 жасар қызға қолданылатын дәлелдеп бер енді бикір деген. Иә, дәлелдеп беремін, қара. Мен мына жерде сен айтып отқан кезде ChatGPT-ді аштым да, сен айтқанын тексере салдым. Бикір араб тіліндегі сөз, оның негізгі мағынасы ешқашан тұрмыс құрмаған, жыныстық қатынаста болмаған, яғни пәк қыз, virgin дегенді білдіреді дейді. Араб тілінде бикір сөзі тұрмысқа шықпаған, жыныстық қатынаста болмаған қызға қолданылады. Бұл жерде жас нақты шектелмейді, яғни сөздің мағынасы жыныстық тәжірибенің болмауына байланысты. Так, енді былай дейді. Бикір тұрмыс құрмаған әйел дейді. 9 жасар қызға қолдануға бола ма деп сұрағанда, тілдік тұрғыдан иә, қолданылуы мүмкін. Өйткені бикір сөзі тек пәктік күйін білдіреді. Жасқа байланысты шектеу жоқ дейді. Арман? Иә. Енді мені тыңдайсың ба? Айт. Енді сөзді бөлмей тыңда. Біріншіден, біз лисанул Сен дауысың естілмей қалды бізге. Дауысың естілмей қалды. естіліп жатыр ма? Ол естіліп жатыр ма? Енді ғана естілді. Иә. Лисанул араптан келеді. Нақты бикір деген бұл термин. Бұл жалпы ешқашан тұрмыс құрмаған, немесе үйленбеген әйел, немесе бұрын болмаған алғашқы деген мағынаны білдіреді. Оның этимологиясы. Яғни бикір ешқандай еркекпен байланыс құрмаған. Тілдік тұрғыдан, тарихи тұрғыдан, яғни араб әдебиетінде де қолданылады. Яғни статус сондай. Енді осы жерде біз мысалы мынандай бір дәлелге келтірейік. Енді бикір деген жалпы бойжеткен қызға да байланысты қолданылады. Ал енді арабтарда тұрмысқа шықпаған қызды, немесе ойын баласы деп айтайық. Енді 9 жасар қыз ойын баласы болады ғой. Ондай қыздарға мысалы жария деген секілді сөздер қолданады. Ал бикір деген статус ол бойжеткен, яғни жастық тұрғыдан ол жаңағы сен хадисте алып келгендей ойын баласы немесе жаңағы жас қыз деген мағынадан гөрі ол одан гөрі жоғарғы статуста болып саналады негізі. Неге Арман өтірік айтып тұрсың ғой? Сенің айтып отқан хадисіңнің контекстінде де біреуі ажырасқан, екіншісі пәк қыз деп айтылып тұр ғой. Неге бұрмалайсың? Сайып деген ажырасқан ба не? Не қуып отырсың? Сайып деген сен өзің айттың ба ажырасқан деп? Мен саған ажырасқан деген. Кешір, ажырасқан деп ғой, жесір деп. Жесір кешір. Енді қара, жесір мен біреуі жесір, екіншісі пәк қыз деп тұр ғой. Сайып деген ажырасқан ба не? Шатасып кеттім, жесір. Иә, енді соны шатаспа сен. Енді контекстте алған кезде бір қыз жесір, екіншісі пәк қыз деп айтып тұр ғой осы жерде. Әйтпесе, сен сияқты сен айтқандай жасын айтатын болса, егер жасын айтатын болса, бір қыз егде жас, біреуі бір вариант егде жастағы әйел, екіншісі вариант бой жеткенде басқа сөзбен айтатын еді. Бұл жерде екеуінің статусын айтып тұр. Біреуі жаңағыдай жесір, екіншісі пәк. Ал бұл жерде мен саған лисанул арабты да қарап отырмын. Бұл жерде жаңағы бой жеткен деген мағына жоқ, жыныстық қатынас болмаған пәк қыз және жалпы бірінші деген мағына беріп тұр. Сен неге бұрмалайсың? Асқаржан, тыңда. Енді осы жерде сен қателесің. Мен тыңда. Арабтар 9 жасар қызға қолданылатын мысалы сөздерді айтайын. Арабтар 9 жасар қыздарға негізі қолданылатын терминдер жария, яғни жас қыз деген сөз, сабия, кішкентай қыз бала, тифля, кішкентай қыз деген сөз қолданылады. Ал бикір деген тұрмыс құрмаған қыз. Бірақ бұл жаңағы 9 жасар қыз дегеннен гөрі одан жасы үлкен қызға қолданылады. Сен осы жерде шатасып отырсың. Лисанул арабта да басқа жерде де жас шектеуі жоқ деп тұр. Мен лисанул арабты қара, мен де ашып отырмын. Ол жерде 9 жасар қызға бикір қолданылады деп айтпайды. Қолданылуы мүмкін деп айтады. Сен айтып отқан нәрсең. Жас шектеуі жоқ деп тұр. Өтірік айтпа. Қара, мен саған айтып отырмын. Ысқақ, осы жерде қателесің сен. 9 жасар қыздарға арабтар мынандай терминдерді қолданады. Есіңде болсын. Жария деп айтылады. Бұл хадисте келген. Жаңағы анау Хамар сүресі түскенде мен ойын баласы едім деген хадис бар, риуаят еткен. Сол жерде жария сөзі қолданылады. Сосын сәбия, яғни бала қыз, әлі өспеген қыз деген болады. Сосын тифля деген қолданылады. Бірақ бикір деген сөз қолданылмайды 9 жасар қызға. Сен өтірік айтпасайшы олай. Ысқақ, шындықты мойындай білсейші. Арман, пайғамбардың егер 19 жас болатын болса, пайғамбарда басқа бойжеткен қызбен үйленгені болды ма өмірінде? Көбінесе, оның қателеспесем 11
әйел болды деп айтады, бірақ көбінесе ол жесір әйелдерді алды ғой. Жоқ, ішінде Айшадан басқа, егер Бикір деген бойжеткен болса, Айшадан басқа бойжеткен қыз болды ма? Айшадан басқа несін? Бойжеткен қыз болды ма? Примерно сол 19-18 жастағы әйел болды ма? Басқа. Так, Хадиша бар. Негізі қазір Айшадан басқа бойжеткен қыз, скорее всего, болмады ау. Мен қазір көру керек қазір. Оны қарап көрейікші біз. Иә. Қазір қарайық. Әйелдердің жасы қаншада болған? Көбінесе негізі жасы үлкен болған ғой. Так. Айша, Зайнап, ол да жас болған жоқ. Так, Зайнап бин Жахш. Так. Хафса Умаршы, Хафса 18-20 жас шамасында болған дейді. Хафсаны қарашы, Хафса. Хадиша бин Хуайлид 40 жаста болған. Так. Сафия бин Хуайлид қарашы, Сафия. Қазір мен қазір сира бойынша, мен өзім оқыған бойынша келатым ғой қазір, тұрады, есіме түсіріп жатырмын, тұрады. Қателеспесем, сосын Сауда бин Зама, ол енді ол 40-50 примерно. Ол Бикір болмаған, точно. Ол Саид болған. Хафса жесір болған. Енді Хафса енді Бикір болмайды ғой, өйткені ол жесір. Жасы қаншада? Жоқ, жасы қаншада? Сен жасы туралы айтып отырсың ғой. Жасы 19-20. 19-20. Демек, Айшаның жасында болған, иә? Иә. Енді қара, онда ол... Тоқта, Ысқақ келсесің, Бикір жасқа... Тоқта, енді осы жерде сұраймыз сенен, тоқта. Бикір сонымен жасқа қолданыла ма, әлде тұрмысқа шықпаған дегенге қолданыла ма? Мойындайсың ғой Хафсаға. Бикір жасқа қолданыла ма, әлде тұрмысқа шықпаған дегенге қолданыла ма? Бикір оның статусына, тұрмысқа шықпағанына да, и жасына да... Тоқта, біреуінде тұрса, жасына қолданылмайды екен ғой. Жоқ, енді қарасай, Хафса ол 18-19-да болса да, ол жесір күйеу. Оны жасына қолданбайды екен ғой онда. Кім айтты жасына қолданбайды деп? Өйткені мен онда мен саған мынаны айтамын. Онда мен саған мынаны айтамын. Бір сөз, тоқта, сен қателесіп жатырсың. Бір сөз бірнеше мағынаны білдіруі бір нәрсе ғана айта салайын, Арман. Сосын сен сөйлейсің. Жарайды, давай. Қара, былай дейді, қара. Пайғамбардан жеткен сахих хадис бар, Бухариде, былай дейді. Алла елшісі менімен 6 жасында үйленді, 9 жасында бірге тұрды. Ол менен басқа ешбір бикірге үйленбеді деп айтқан. Яғни менен басқа ешбір пәк қызға үйленбеді деп айтқан. Егер ешбір бикір дегеннің мағынасы сен айтқандай жасқа қатысты болатын болса, онда ол бағанағы сафияларға да үйленбеген болу керек еді. Давай сөйле. Төлеп? Иә, айта бер. Болды, Ысқақжан, енді тыңда мен. Бикір деген сөз лисанул араптан, статус жағынан алатын болсақ, ешқандай еркекпен байланысқа түспеген әйел, тұрмысқа шықпаған әйел деген мәселе. Енді мынандай мәселе, жалпы бұл фихта ғой, енді ислам кітаптарында бикір сайып деген өзі жаңа некеге байланысты, некелік тәжірибеге байланысты алынады. Бірақ енді біз екінші жағынан қараймыз. Егер біз жастық тұрғыдан алып салыстыратын болсақ, рационалды түрде, онда бикір деген сөзді біз 9 жасар қызға қолдана алмаймыз. Бұл жердегі біздің басты приоритет, акцент осы 9 жаста болып тұр да. Егер 9 жаста қолданыла алатын болса, онда міндетті түрде кітаптардан дәлел келетін еді. Яғни, сондықтан да 9 жасар қызға бағанағы мен айтқандай сабия немесе жария деген секілді терминдер қолданамыз. Сол үшін де бұл жерде нақты біз ақпарат түсініп алуымыз керек. Бикірдің статусы фих жағынан, ислам құқық жағынан некелік тәжірибеде болмау мәселесінде ол тұрмыста болмаған деген қыз мағынаны білдіреді. Ал жас мәселесінде ол 9 жасар қызға ол қолданылмайды. Өйткені 9 жасар қызға қолданылатын арабтардағы өзінің определенный жас категориясы бар. Ол бағанағы мен айтқан жария немесе сәбия сөздер. Енді былай жасайық. Сен бағанағы өзіңнің басты аргументіңді айтып ал, мен сен сөзіңді бөлмеймін. И сосын мен өзімнің енді бірінші хадисті алып келдім ғой. Енді хадистен кейін мен сүйенетін кітаптардағы, ислам ғұламаларының кітаптардағы мен дәлелдерді айтамын. Бұл жерде маңыздысы сенің қабылдамауың емес, маңыздысы менің ақиқатқа қалай сүйенетінім и менің методым қалай, и мен қалай қабылдадым. Мәселе сода. Давай, жақсы. Сен айт, сосын мен сөзімді бөлмеймін. Давай. Болды, жақсы. В общем, былай, жаңағында айтып өткендей, сахих хадистердің барлығында Айшаның 6 жаста үйленіп, 9 жасында
не қылғанда 9 жасында пайғамбармен қосылғандығы туралы айтылады. Сосын жаңағында айтып өткен хадистегі сияқты бикір деген сөзді тек қана тұрмысқа шықпаған, жыныстық қатынаста болмаған деген мағынада ғана қолданылады. Сол үшін ол хадис жарамайды. Себебі бағанағы басқа да қыздарға қатысты болған кезде ол тек статус жағынан қолданылады. Өйткені пайғамбар хадистерде Айша өзі айтады, менен басқа пайғамбарда бикір болған жоқ дейді. Яғни менен басқа ол пәк қызға тұрмысқа шыққан жоқ дейді. Оны жаңағы мына марқұм Бауыржан Әлиұлы да өзінің несінде уағызында айтады. Сөйтіп айтады. Ал бағанағы басқа да хадистерді бұл жерде келтіре алмайды. Бикір деген ол келмейді. Және араб тілінде мына жерде сұрасаңыздар, дискуссия интеллектін айтып тұр, ол жасқа қатысы жоқ бикір деген. Ол тек қана пәк қыздығына қолданады. Ал Айшаның пәк болғанын оны былай да былай бәрі біледі. Сосын да сол үшін енді басқа да осындай жанама жаңағыдай үтіктемейтін тікелей 6 жас емес 9 жас емес дегенге қарсы бір сахих сондай бір дәлелдерің болса, пожалуйста. Енді оған мықты тарихшылардан әкелсеңдер де сендер бұрмалап үтіктеп қана әкеле аласыңдар. Ал тікелей мәтіндегі барлық хадистерде не деп айтылады? Ол 6 жасында тұрмысқа шықты және 9 жасында соған үйленді деп жаңағы бәрінде айтылады. Әсқалани Науауи деген шарх жазған адам да оны растайды. Әсқалани мен Әл-Табари да өз тарихтарында соны айтып кетеді. Енді білмеймін қалай үтіктейтіндерін. Давай Арман бір 5 минут сөйле, сонымен тоқтатайық осыны. Айты. Ысқақ, бұл жерде мәселе, мен саған сені қабылдап болмаса мен саған бұны принуждать етпеймін. И мен қандай доводқа, қандай аргументке сенемін, соны жеткізу халыққа. Жарай ма? Сен өзіңнің аргументіңді айттың, жаңа Бұхаридегі. Иә, бұл жерде енді біз толерантты көзқарастағы адамдармыз. Тем более менің ол ұстаным, менің дінім болғаннан кейін, мен жан-жақты зерттегеннен кейін, мен өзімнің методымды айтамын. Соны айтайын, сосын тақырыпты бекітейік, астында халық енді өзі ақиқатты өзі таңдар, әркім өз еркінде ғой, қарайды. Жарай ма? Келсек, сосын енді басқа тематика өтсек өтеміз, болмаса арғай өзің көресің, сөйлесесің ба, жоқ па? Хорошо? Келісіп алайық. Жарай ма? Естіп жатсың ба? Естіп тұр, айта бер. Болды ғой, жарай ма? Болды, жарайды. Бисмилля. Таваккалту ла хаула ва ла куввата илля билля. Енді мен өзімнің аргументтерімді келтірейін. Ассалаумағалейкум, осында отқан мұсылман бауырлар, армысыңдар, бармысыңдар, тәңіршіл ағайындар, атеистер, жалпы қазақтар болсын, әртүрлі сенімдегі азаматтар, азаматшалар. Енді мен Айша анамыздың не үшін 9 жаста емес 19 жас деген аргументті ұстанатынымды айтып берейін. Біріншіден келтірген жаңағы Ахмад ибн Хамбалдың мұснады. Одан бөлек тағы бір керемет бір дәлел келтірейін. Мынау жалпы білесіздер, біздің Айша анамызға қатысты бірінші мен дәлелді сүйенетінім Асма бин Абу Бәкір деген әпкесі болған, Айша анамыздың. Және сол мына Ибн Манданың Марифату Сахаба еңбектерінде, Хакимнің Мустадрак деген кітабында, және де Имам Науаидің Тағзибул Асма деген кітабында Асманың жасы 15-те болғандығы жайлы айтылады, 610 жылы және 595 жылы туылғандығы айтылады. Және Асманың жасы Айша анамыздан 10 жасқа үлкен болғандығы айтылады. Енді бірінші біз сүйенетініміз осы кітап. Енді біз қарапайым бұл жерде математикалық есеп 595-ке 10-ды қосамыз, яғни 605 жылы туылды деп аламыз. Ары қарай Айша анамыз мына бір хадисті риуаят етеді. Жаңағы мен Меккеде ойнап жүрген қыз кезінде Хамар сүресінің 46 аяты түсті деген. Жаңағы ол әр сағат өте ауыр, тым ащы, қайта тірілген деген. Сонда ғалымдарымыз бұл хадисті риуаят еткен кезде Айша анамыз шамамен пайғамбарлықтың 4-ші жылы болды деп айтады. Яғни 614 жылы. Шамамен есептейміз, 614-тен 605 сызайтамыз 9, демек 9 жасында шамамен риуаят етті. Бұл енді айды 2-ге бөлу оқиғасы болған жылы Меккедегі. Ары қарай кетеміз. Енді бұл хадисте жария сөзі қолданылған. Лисанул арабты ашып қарасаңыз Ибн Манзурдың, жалпы ислам ғалымдарына қарасаңыздар, жария деген сөз 7-11 жасар қыздарға қолданылады. Демек, автоматым атпадай бұл сұрақ жаңағы. Мен бұл кезде тұрмысқа шықпаған едім. Ары қарай хижрет уақытысы басталады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Меккеде Мединеге қоныс аударады. 622 жылы. Сөйтеді де сол жылы Бәдір шайқасы болады. Содан соң 8 айдан соң тұрмысқа шықты деп келеді. Ғалымдардың еңбегінде бұл шамамен 624 жыл. Енді біз есептейміз. 595-ке 10-ды қосамыз 605, 605-ке 622-ден 605 сызайтамыз. Яғни хижрет 17 болады. Хижрет уақытысында 624-тен 605 сызайтамыз. Яғни тұрмысқа шыққан уақытында 18 жас 8 ай немесе 19 жас болады.
бұл кәдімгі ислам ғалымдарының кітабына сүйене отырып келтірілген нақты логикалық дәлел. Жаңағы имам Науидің Тағзибул Асма кітабы, сосын Ибн Хишамның сирасы, содан кейін Хакимнің Мустадрак, Ибн Манданың Марифату Сахаба еңбектеріне сай. Енді тағы бір келтірілетін дәлел, біз бір нәрсені түсінуіміз керек. Жалпы Айша анамыздың көбінесе осы дәлел келтіретін кезде мынау бір болған оқиғаларын қарамайды да, көп атеистердің немесе исламофобтардың қателігі. Мысалы, мынандай бір оқиға келеді, егер оқыған зерттеген болса, осы жердегі отырған адамдар, мынау сахаба Анастың бір еңбегі бар, естелігі бар. Сол естелігінде айтады, біз теректің астына жете бергенімізде артымыздан бір кісі қуып жетті дейді. Бұл имам Муслимнің Китабул Джихад ва Сияр несінде келеді, хадисінде келеді. Сонда сол тағы Бухаридің Китабул Джихад ва Сиярда келетін бір оқиғасында жаңағы Бабул Ғазвату Ниса ва Хиталухунна Мағариджал, яғни осы риуаяттардың бірінде Айша анамыздың Ухуд шайқасына қатысқандығы жайлы ақпаратты береді сахабаны. Сонда Анас айтады, мен Ухуд шайқасында Умму Сулайм мен Айшаның су тасып жүргенін көрдім дейді сарбаздарға. Бұл милади жыл санау бойынша 625 жылдың 23 наурызында болған. Енді есептейміз, 613 жылы пайғамбарлық келген кезде Айша анамыз 5 жаста болды десек, Ухуд шайқасында шамамен 19-20 жаста болды. Ал бұл кезде бұл тұрмысқа шығып қойған кезеңі. Енді егер 9 жаста тұрмысқа шықты және 614 жылы туылды деп біз қарайтын болсақ, жаңағы исламофобтардың, онда бұл шайқас кезінде 11 жаста болу керек. Енді 11 жасар қызды соғыс алаңына пайғамбар саллаллаху алейхи алуы мүмкін емес, себебі сол Ухуд шайқасында қаншама сахабаларды жассың деп алмай қойғандығын біз білеміз. Сондықтан да бұл да өте бір маңызды ключевой былайша айтқанда аргумент. Одан бөлек тағы келтірілетін бір дәлел, былайша айтқанда, мынау Ибн Хаджар әл-Асқаланидің дерегінде бағана мен айтқандай, Асманың жасы Айшадан үлкендігі және хижреттен 27 жыл бұрын туылғандығы жайлы айтады Ибн Хаджар әл-Асқалани. Демек біз осыдан ақ есептейміз, Асма пайғамбарлық берілгенге дейін, алғашқы Иқра сүресі түскенге дейін 14 жыл қалған кезде туылған деп айтылады, және хижреттің 73 жыл туылған, қайтыс болған деп айтылады. Сонда осыдан есептейміз, 100-ден 73-ді айтам 27, яғни хижретке дейін 27 жылда туылды деген сөз. Сонда 27-тен 10-да айтамыз 17. Демек Айша анамыз хижретке 17 жыл қалғанда дүниеге келген. Сонда бағанағы мен айтқан 605 жыл деген дәрекке бұл сәйкес келіп тұр. Онда бұл 19 жаста некесі қиылды дегенге сәйкес келіп тұр. Сосын бағанағы Ахмад ибн Хамбалдікі, енді ол түсінікті, Муснадта келетін Бикр деген, сол жаңағы Хауланың айтатын. Сосын тағы бір дәлел, жалпы арабтарда тағы бір мынандай бір нәрсе бар, хазф логикасы деген нәрсе бар. Кейбір сөздерді немесе сөйлемдерді қысқарту деген нәрсе. Мысалы 15 жастағы қыздан жасың қаншада деп сұрасаң 5-те деп айтуы мүмкін. Сонда ғалымдарымыз немесе хиф деген сөз жоқ, арабтарда хи деп қысқартуы мүмкін. Болмаса истиғаса деп қысқартуы мүмкін, аузубиллахи минаш шайтанир ражим деген. Болмаса басмәлә деп қысқартуы мүмкін деген сияқты. Сол секілді арабтарда жасты қысқарту айту деген логика бар, оны хазф логика дейді. Сонда ғалымдарымыз осы хазф логикасына сай 9 жаста тұрмысқа шықты дегенде сол 19 жасты қысқартып айтқан болуы мүмкін деп те айтады. Демек, жалпы біздің сүйенетін аргументтеріміз осы. Бұл жерде бір ғана ислам тарихынан еңбек емес, жалпы хадистен де бағана айттым, Муснадтан, имам Науидің кітабынан да келтірдік, Ибн Хишамның сирасынан да келтірдік. Былайша айтқанда полноценный, укомплектованный дәлел. Ал енді оны ысқақ қабылдай ма, қабылдамай, мен оның өз еркі. Жалпы мен айтарым осы. Мен осы аргументтерге сүйеніп 19 жас деп санаймын. Жақсы. Енді қара, әңгіменің қорытындысы ретінде мынандай әңгіме. Сендер осы Айшаны 6 жас, 9 жас дегенді айтып жүрген адамдарды исламның жауы немесе исламофоб деп айтуды қоюларың керек, немесе жалақор деп айтуды қоюларың керек. Өйткені олар ешқандай жала жауып отқан жоқ, олар сендердің ең сенімді дерек көздерінде бар нәрсені соны айтып отыр. Осы мәселеде біз келісуіміз керек. Оларды сендер жалақор, исламофоб деп айтпаңдар. Олар қай жерде сендердің сахих хадистерінде не кеп тұр, сол деректі олар айтып отыр. Осыған келсек. Енді мен бұл деректі айтатындардың барлығын жалақор немесе мұнафиқ деп айтпаймын. Бірақ жалпылама бұл хадисті немесе бұл деректерді көбінесе исламофобтардың қолданатыны рас, мұсылмандарға жаңағы қарсы. Сондықтан да, бұл дәлелге сүйеніп айтқысы келетінде проблема жоқ, бисмилля. Бірақ менің өзімнің сүйенетін нәрсем, жалпы былай ойлаймын да, бір мәселеге қатысты
жан жақты дәлел алып келген дұрыс деп санаймын да. Яғни оған логикалық, рационалды, тарихи деген сияқты фактілер. Сондықтан да ол менің өзім жеке көзқарасым. Негізі асылында бір ихтилаф дейміз ғой, бір талас тартыс мәселеде тек хадиспен ғана шектелмейді негізі. Исламның усулі бойынша тек сонымен ғана шектелу деген ондай ереже жоқ та исламда. Оған бірнеше дәлелдер қаралады міндетті түрде ғалымдардың кітаптардан деген сияқты. Жалпы сол. Жақсы, рахмет Арман, алғыс саған.